Сайрам аудандағы тозық жеткен кәріз жүйесі жаңармақ. Көпшіліктің назарын тудырған мәселенің түйіні шешіліп, суды тазартқыш құрылғы орнатылатын болады, дейді жауапты мамандар. Ақбұлақ елді мекенінде маусым айының бірінен бастап құрылыс жұмыстары басталған. Осы күнге дейін 1984-1986 жылы салынған қазандық жұмыс істеп келген болатын. Ақбұлақ елді мекендегі кәріз жүйесі үш қабатты тұрғын үй, яғни 48 пәтерді қамтыған. Небәрі тереңдігі 1 метрді құрайтын кәріз жүйесі ескіріп жағымсыз иіс шығарған. Тозығы жеткен қазандықты жаңарту үшін республикалық бюджеттен қаржы бөлінген. Кәріз жүйесіне келген лас суларды тазартатын құрылғы орнатылады. Тәулігіне 100 текше метр шайындыны тазартуға қуаттылығы бар. Қазіргі таңда мердігер мекеме тарапынан 45-25 метрлік бассейн салу жұмыстары жүргізілуде. Кәріз жүйесінің мақсаты өзі арнайы құрылғы бар. Ол құрылғы тәулігіне 100 метр кубты қабылдайды, лас шайынды суларды қабылдап, тазартып шығарады. Яғни ол тазарған су 90%-ға егіндік суға жаритын су. Сметалық құны 41 миллион құрайды. Және де ұтып алынған конкурстық құны 31 миллион 659 мың теңгені құрайды. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кәріз жүйесіне қосылған абоненттердің көбеюіне байланысты да жаңа қазандықтың аумағы кеңейтілген. Мәселен, 1800 орындықты білім ордасы, 150 орындықты балабақшада қосылған. Құрылыс жұмыстарына тартылған жұмыскерлер аудандық жұмыспен қамту орталығында тіркелген. Осылайша жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асырылуда. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында оның мақсаты жұмыссыз азаматтарды жұмысқа тарту мақсатында жүргізілген негізі бұл нысандар. Дәл осы нысанға қазіргі таңда 8 адам жұмысқа тартылып, өз жұмыстарын жүргізуде. Қалған Сайрам ауданы бойынша 43 адам жұмысқа тартылған, қалғаны жаңағы Шіркін ауылында және тағы басқа ауылдарда құрылыс жұмыстарын, жаңағы освещение бар, спорт площадка, сол сияқты жұмыстарды атқаруда. Аудан көлемінде жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 43 адам екі қолына бір күрек тапқан. Мәселен, Ақсукент ауылында су құбыры жүйесінің жөндеу жұмысына 8 адам тартылған. Зарина Қалиева, Нұрғиса Алтынбай, Айға қоғамдық телеарнасы.